Энергетика министра үйқамаққа алынған орынбасарына қатысты пікірін айтып журналистерге сұхбат берді. Қанат Бозымбаев Бақытжан Жақсалиевтің ұсталуы жансақтық болуын тілеп үміт білдірді. Сондай-ақ министр орынбасарына өз ісін жақсы меңгерген білікті маман ретінде бағалайтынын жеткізді. Айта кетейік, энергетика вице-министрі өткен аптада үйқамаққа жабылды. Бұған дейін Бозымбаевтың тағы бір орынбасары ұсталған еді. Олардың екеуі де Щучинск-Бурабай аймағындағы көлдерді тазалау ісіне қатысты тергеуге алынды. Напомню, что это работа. Еске сала кетейін, бұл жұмыс және мердігер мекемемен келісім 2013 жыл жасалғантын. Ол кезде басқа ведомство болды, қоршаған ортаны қорғау бойынша. Менің білуімше, Жақсалиевке қатысты жағдай 2015 жылы деп көрсетілген. Мен ол жылы мүлдем басқа жерде жұмыс істедім. Сондықтан дәл бұл іске қатысты нақты бір жауап бере алмаймын. Оның үстіне барлық құжаттар ұлттық бюрода екенін ескеріңіздер. Өз басым бұл мәселеге байланысты өкінішімді білдіремін. Және де бір түсініспеушілік болып қалды ма деп үміттенемін.